60 жас мерейтойға шақыру. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып, тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, дос жарандар, нағашы жиен, бөлелер, сіздерді Гүлзейнеттің 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Жарқырап күліп тұрған. Той салтанаты 7 маусым 2024 жылы сағат 17.00-де. Мекен жайымыз: Өтеген батыр кенті, Аубакиров көшесі 14А, Салтанат сарайы мейрамханасында өтеді. Келіңіздер, қуанышымызға ортақ болыңыздар. Жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы.